Полиция органы басшылары мен учаскелік полиция инспекторлары халық алдында есеп беру керек деген ел үкіметінің қаулысы өткен жылы шығып, оны өткізу тәртібі де бекітілген болатын. Екібастұздық бас тәртіп сақшысы Елнұр Букаевты соған сәйкес қала тұрғындары алдында есеп берді. Қала бойынша жағдай тұрақты, жыл сайын қылмыстың төмендеуі байқалады. Қылмыстың азайту және ашу қоғамдық тәртіпті сақтау бойынша барлық шараларды қолданып жатырмыз. Бас полицейдің айтуынша, жылдан жылға жасалынған қылмыстар саны азаюда. Так проводимая работа по итогам 8 месяцев 2019 года. 2019 жылдың 8 айында жүргізілген жұмыстар нәтижесінде тіркелген қылмыстық құқық бұзушылықтар саны өткен жылғымен салыстырғанда 22.8%-ға қысқарды. Оның ішінде аса ауыр емес қылмыстар 32.5%-ға, орта ауыр қылмыстар 25.9%-ға кеміді. Ауыр дәрежедегі дене жарақатын түсіру, тонау, ұрлық, көлік ұрлау, бұзақылық, алдаяқтық қылмыстар азайды. Бұдан басқа қылмыстарды ашудың пайыздық көрсеткіші де өскен. 100% раскрываемость отмечается по тяжким телесным повреждениям. Ауыр дәрежелі дене жарақатын түсіру, қарақшылық, тонау, көлік ұрлау, зорлау, есірткі заттарға қатысты қылмыстар түгел 100% ашылуда. Талдау көрсеткендей, ұрлық барлық қылмыстың жартысын құрайды. Қабылданған шаралар олардың санын 28%-ға дейін қысқартты. Оның ішінде пәтерлерді ұрлау саны 62%-ға, ұялы телефондарды ұрлау 32%-ға кеміді. Ұрлықтың алдын алу жолының бірі бейнекамералар орнату. Осы уақытта тәртіп сақшылары жұмыстарын жүргізіп, кәсіпорындар мен ұйымдардың басшыларымен бейнекамералар орнату жөнінде әңгімелесулер жүргізуде. Айта кетуіміз керек, тәртіп сақшыларына күзет ұйымдары еріктілер көмектерін көрсетуде. Олардың бірқатары осы күні бағалы сыйлықтар мен алғыс хаттармен марапатталды. Поступил вызов, тревожный, нажатие тревожной кнопки, мы приехали. Біздің күзет пультіне дабылды шақыру келіп түсті. Соған сәйкес біз арена компьютерлік клубына келдік. Онда келсек, бетперде киіп алған құқық бұзушы компьютерлерді сындыра бастаған. Ішінде болған адамдар оны ұстауға тырысқан. Біздің топ келіп ұстап, полицейлерге табыстады. Құқық бұзушының қолында балға болды. Азаттан басқа марапатталғанның бірі Рустам Оспанов, ол күзет қызметінде ауысым бастығы болып еңбек етеді. Леген 14 гуманитарлық іздестіру жасағы да осы күні бас полицейдің қолынан сыйлық алды. Із-түссіз жоғалған адамдар тауып, оларды көптің алғысын алуда. Ну, с моим отрядом мы нашли. Мен өз жасағыммен жоғалған 5 адамды таптым. Бұл Павлодарды қоспағанда, ал облыс көлемінде одан да көп. Кей кезде адамдар өздері жоғалып кетеді. Есінен адасқандар болады. Кейбірі өз еріктеріме жоғалады. Тіреместерін де тапқан кезіміз болды. Жиын соңында келгендер өздерінің сұрақтарын қойып, тиісті жауаптарын ала алды. Түйткілді мәселелердің бірі бұзақылардың көп қабатты үйлердің кіреберістерінде темекі шегіп, алкогольді ішімдіктерді ішуі, одан басқа зираттардағы қоршауларды ұрлау да тыйылар емес. Елнұр Букаев бұл бағытта жұмыстар әлі де жалғасатынын атап өтті.